Бір шапалақ қалды. Ол шапалақ қошемет бүгінгі дүбірлі тойды басқаратын алдарыңызда тұрған бұрынғы Шаншар театрының актері, қазіргі Күлкі базар театрының актері, әртіс, асаба, режиссер, сценарист, юморист, пародист. Ай, ай, тоқта, тоқта, шапалақтамаңыздар. Бұл мамандығым ғой. Мамандығымды айтып жатырмын. Атағымды қазір енді айтамын. Қазақ қазақ болғалы бұл атақты бірінші қазақ мен алыппын Қазақстанда. Құттықтап қойыңыздар, қошеметтеп қойыңыздар. Ал памяті нашарлар болса, жазып алыңыздар, памяті жақсылар жаттап алыңыздар. Қазақстан Республикасы Тоқалтану академиясының академигі, номер 1 тоқалтанушы, профессор Ғалымжан Әлкентауи.